Мен айтып едім, бүкіл молда қалқаны өлтіріп қойын деді. Демек, мына адамның мүсіні, сүйектері өзгеріп жатыр деген сөз. Содан кейін ана укол салғанда еркектердің жамбасын көреміз, бұл күнә бола ма дейді. Тек қана Құран оқу керек деген қай жерде жазған? Мынау ырымдарға қарсы шығып жүрген жастар бар бізде. Мынау бүйткен ширк, ол бидағат, ол кәпір деп, ол тәрбие. Пышақты берме, жағыңды сүйенбе, бүйрегіңді таянба, аяғыңды айқастырма, талтайып отырма, босағаны керме деген бұл тәлім тәрбие, ұрпақ тәрбиесі, бала тәрбиесі. Есіктің алдында біреу кекірейіп тұрса жақсы ма не бүйтіп? Жаман, жақты, мына жерде стоматологтар болса біледі, қазіргі жас балаларда, мына үлкен кісілерде шығатын азу тістің ішінде ақыл тіс деген бар. Қазіргі балаларда соңғы 20 жылда ешкімде ақыл тіс шықпайды екен. Бұны стоматологтан сұраңыздар, интернеттен көріңіздер. Неге десе, өйткені баяғы сүйек мүжу, қатты нәрсені пайдалану жоқ қазір. Сондықтан Аллада мына табиғатымызда шығармайды екен, ақыл тісті жоқ шықпайды, бітті. Демек, мына адамның мүсіні, сүйектері өзгеріп жатыр деген сөз. Осы заманда балаларымызды кішкене таза ауаға, жақсылыққа шығарып, мынау бұлай еңбекке, спортқа жәнін шығарып тұрып салдырып жатсыздар. Бізге спорт комплекс керек, футбольный поле керек. Мен айтып едім, бүкіл молда қалқаны өлтіріп қойын деді. Мешіт салмасаң, мектеп сал дедім. Спорт комплекс сал, атама ас берейін деп едім деп, тек қана ет жеу ма біздің қазақтікі бүгінде? Жоқ, дұрыс емес ол. Сал, жол салып бер. Мектепке адам сияқты баратын жол салып бер. Мектепке кітап алып бер. Кім айтты, болмайды деп. Мен мешіттің ішінде, кітаптардың ішінде Абай, Шәкәрім барлығын кітаптарын қойып тастадым. Ильяс Есенберлинге дейін қойдым. Мә, оқы қазақ. Тек қана Құран оқу керек деген қай жерде жазған? Оқы, біздің қазақтардың батырлар жырын оқы. Батырлар жырын білетін адам бас қол көтер десем, ай көтере алмаймыз ешқайсымыз. Қай батырдың жыры қандай бай екенін білмейміз. Ана интернетте бір жас қыздың сөзі жүр ғой. Түркістанда Қожа Ахмет Яссауиді Қожа Насырдың зираты деп. Міне біздің жеткен жеріміз осы. Ол шатасып атқан жоқ, ол солай деп ойлап отыр. Сондықтан біздің де өмірімізде балаларымыздың дұрыс тәрбиесіне сізбен біз атсалысуымыз керек. Содан кейін, иншалла, ар жағы бұйырса, Құдай нәсіп етсе, бұйырса, бәрі дұрыс арнаға түседі. Аман болыңыздар, сау болыңыздар, бар болыңыздар, жақсылықта болыңыздар. Рахмет. Нұрлан енді бізде тұрғындардан келіп жатқан сұрақтар бар еді. Сол сұрақтарға рұқсат берсеңіз қоюға. Айтыңыз. Біз енді қазір жастардың көпшілігі, жалпы тұрғындардың көпшілігі осы дінді үйрену үшін әлеуметтік желілерді, интернетті немесе тікелей бір аудармалар тұтынуы мүмкін деген жаңа айтқандай көптеген проблемалардың барлығы сол жерде туындап жатыр. Ол жерде ұлттық идентификацияға қатысты біз жалғайтын дүниелер айтылмағаннан кейін қарапайым жаңағы сіз айттыңыз ғой, мына жерде жаңағы мәһр деген тақырып бар, бірақ бізде қазақта оны қалың мал деп айтайды, бірақ оны тікелей оқасын, қалың мал дұрыс емес, мәһр беруіміз керек деп жатасың. Сол үшін де мына жерде маған мынадай сұрақ келіп тұр, дінді дұрыс тану үшін қандай кітаптар оқуға кеңес бересіз? Біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы деген орын бар, яғни мүфтият қысқаша. Сол мүфтияттың аясындағы барлық мешіттердің сайттары бар, имамдары бар. Енді олардың да кейбір діни мәселеде келіспеушіліктер болып қалуы ықтимал, кітаптарына байланысты ұстаздарына, бірақ жалпыламаға келген кезде біздің мақсатымыз бір жерден сөзсіз тоғысады. Сондықтан айтайын дегенім, тек қана ресми ұстаздарды, ресми дерек көздерден ақпарат алған жақсы болады. Кеше ғой деймін, алдыңғы күні ме, бір-екі күн бұрын жасанды интеллекттен жасалған видео көрдім, бірақ айнымайды, бәрі сеніп қалған. Ресейдің бір президент, Татарстанның президенті Минихановтың сөйлеген сөзін салып қойған. Болды, біз енді соғыспаймыз, Татарстан бөлінеміз деген сияқты. Бұл жасанды интеллект. Тура менің де сондай бір-екі видеоларымды шығарып қойған, айнытпай шығарады. Сол үшін тек қана ресми діни басқарманың аккаунтынан ғана көріп тыңдауға кеңес беремін. Сол сияқты кітап. Кітаптардың бірінші бетінде ресми тіркелген печати болады. Яғни Қазақстан Республикасы Дін істер комитетінің немесе жаңа дін істер басқармасының тіркелген печатыменен, рұқсатымен болса оқи бересіздер. Ең жақсы сол. Енді біз қанша жерден сақтансақ та әлеуметтік желілерде түрлі парақшалар бар, қарапайым суреттің өзі шынын айтқан кезде қазір агитацияны жүргізіп тұр. Сондықтан да біз нақты жатағынан қалай сақтана аламыз? Жатағымның өресі өте көп, біз енді оның барлығын айта алмаймыз. Мынау ғана деп біз білуіміз керек. Жатағымнан сақтанудың ең жақсы жолы біздің салт дәстүріміз, ата бабамыздың жолы. Соның ішінде жаңағы
аруақ сыйлау, сыйыну емес, сыйлау, содан кейін аруақтарға Құран оқып бата қылу, бұл бата қылу бола ма, бата қылу болмай ма, яғни аруаққа Құран оқыса бола ма, жоқ болмай ма, намаз оқымаған адамды кәпір деп, оқымаған адамды кәпір деп айтамыз ба, айтпаймыз ба деген сияқты сауалдар бар. Егер адам намаз оқымағандарды кәпір десе, біздің ата-бабамыздың салтына, дәстүріне тіл тигізсе, бұл нәрсенің барлығы әлбетте адасқандықты көрсетеді. Ақидада болсын, басқа. Мен қысқа негізгі белгілерін айтып отырмын. Ары қарай. Жақсы, келесі өте актуалды сұрақтардың бірі, екі сұрақты қатарынан қойсам, мектеп формасы мен дін еркіндігі арасында тепе-теңдікті қалай сақтау керек деп ойлайсыз, және де бір текті мектеп формасын енгізу дін тұрғысынан дұрыс па? Бұл ата-аналар мен оқушыларға қалай әсер етеді? Енді оның үкімін шешетін мен емес, бізде ресми шешетін органдар бар. Мектеп оқушысының киім формасына байланысты, оған біздің Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының айтылған уәждемесі бар. Сол бірақ біздің бір нәрсені түсінуіміз керек. Біз зайырлы мемлекетпіз. Балиғат жасына жетпеген қыз балаларға орамал тағу міндетті емес. 4 жасар, 5 жасар қызды тұмшылап тастауға жол, ол бағыт дұрыс емес деп есептейміз. Баланың өзінің ықтияры еркі болу керек, бұл бір. Екіншіден, ата-ана тәрбиені дұрыс алып келу керек. Оны ерегістіріп, мектеппенен ерегісі бала оқымай қалып сөйтетін болса, бізден ештеңе біз алға баспаймыз. Мен анау Астана қаласындағы медицина университетіне бардым. Кезінде осы сауалды мына Ақтөбе облысында бас имам болған мен. Сол кезде Жұбанов медицина университетінде де осы сауалды қойған. Қыз балалар көбінесе біз ана орамал тағамыз, содан кейін ана укол сағанда еркектердің жамбасын көреміз, бұл күнә бола ма дейді. Мен айттым, сен жамбас көрмесең күнә болады дедім саған. Сен жақсылап қарап ал, қай жерге не тығу керек екен. Басқа жаққа тығып жіберіп, кеспейтін нәрсені кесіп аласың, сен айналайын. Жанымыз өз әрең талып, өзіміз өлейін деп сенің алдына жатқан кезінде мынаны кесейін ба, мынаны кесейін ба деп басқа бір лишний нәрсені кесіп өлтіресің бізді деген. Сондықтан бұл жерде біз дұрыс түсінуіміз керек. Қыз балада, ұл балада жаңағы мектептің сабағын оқуы аса маңыздырақ. Ертең бұл қызымыз, одан кейін тағы да бір осыған жанамалас келетін нәрсе, 14 жаста, 15 жаста қыздардың, 16 жаста даже, 17 жаста да қосса болады, 18-де де айтылам. Күйеуге шығу деген не масқара бұл? Не өлдің байдан? Ата-аналар да 16-17 қыздарды күйеуге беруге асықпаңыздар. Ол 16-17 қыз күйеуге шығуға әлі өзінің табиғатын толыққан білмейді ол қыз. Енді тұрып алып бала көтерсем не істерін білмей жүгіріп жүрген қаншама қазақтың қыздары бар. Ол физиологиялық мүмкін дайын да болуы мүмкін. Ерте пісіліп жетіп. Бірақ ол ана болу түсініктің дайын емес. Ол ене деген кобраға дайын емес. Ол көп нәрсеге дайын емес. Сондықтан оны кішкене дайындағанымыз қайта дұрысырақ шығар. Түсінікті ойды дұрыс беріп. Сондықтан біз балаларымыздың оқуын, білім қуын, мектептің қабырғасында жүргенде соның заңдылықты ұстауға келуіміз керек. Осыған қосып айта кететін жұма намазы туралы. Мен осыны айтқанда біраз менің әріптестерім мені кәпір қылып өйтіп жүр, бірақ өздері кейін түсінді. Біз біріншіден зайырлы мемлекетпіз. Мектеп оқушысы сабақтан қашып, немесе сабақтан өтірік айтып, сұранып, жұма намазға бару дегенді тоқтату керек. Бұл дұрыс емес. Бала сабақтың кезінде сабақ оқу керек, бітті. Егер 5 уақыт намазхан болатын болса, семьясымен орнына 5 намазын оқиды. Ол бар кітапта. Бұл бір. Екіншісі, бала сабаққа бармай, ол әлі төлкам ештеңе түсімейді, сабақтан қашып, мәшіне қағып кеткен куәсі менмін. Мен апарып соған көңіл айтқан бар. Сондықтан бұл нәрсені біз доғаруымыз керек. Бала сабақтың кезінде сабақ оқиды. Мен енді шариғатпен айтып берейін. Дәлелін келтіріп. Жұма намаз оқу үшін 2 бағытта шарты болады. Біреу мынау ғимаратқа, мешітке байланысты болады. Екіншісі жұма оқитын адамға қатысты болады. Жұма мешітінің қоя тұрайық, оның тіркеуі бар, басқа бөлек. Мынау неге жұма оқитын адам бірінші еркек болу керек, екінші мұсылман болу керек, үшінші балиғат жасына жеткен болу керек, кәмелет жасына. Одан кейін бар хуррун деген үкім келеді, басы бос болу керек. Яғни қызметтегі бір жерге байланған, жұмысын тастай салып, жұмаға кетіп қалмау керек ол. Врач, дәрігер,
Жұма күні жұма намазға кеттім деп пациентті тастай салып кетіп қалса ауруды. Сен қанша күн ауырдың? 3 күн ішім өтті. Тағы жатады шөліп қалмайсың, мен барып келейін жұма намазға деп. Босанып жатқан әйелдерді оны тастап кетсек, не болады бұл? Шекарадағылар шекарасын тастап, полиция ол жұмысын тастап, өрт сөндірушілер тағысы тағы. Жоқ. Ондай адамдар жұма кезінде жұма емес қызметте болуы міндет болады. Бұл адам басы бос емес. Ереже солай. Жақсы, өте керемет. Енді келесі кезектегі сұрақта осы отбасылық тақырыпта болып отыр екен. Жаңа сіз айтып жатырсыз, ерте тұрмысқа шығу, ерте тұрмыс құру деген секілді тақырыпты. Осы жерде жалпы ер мен әйелдің отбасындағы міндеттері қандай деген сұрақ келіп тұр. Бәрі бір-біріміздің міндетіміз есептейміз. Сен мынаға міндетсің, мен қазір сондай мынандай шығарып апты. Келін міндетті емес. Бала тууға міндетті емес, үй жинауға міндетті емес. Тағы не? Енеге қызмет, ене. Бізде қанышер бір ене деген біреу бар елде. Сол қаныш бітті дейді өткенде біреу. Енем қанымды ішіп бітті дейді. Анемиясын білсем жоқ дейді, әлі ішпепті онда дедім. Сол міндет деген нәрсені біз бәріміз жаттап алғанбыз да, сенің міндетің, менің міндетім, менің міндетім, сенің міндетің. Міндет айналайын. Біз қазақтың, мұсылманның үлкенге қызмет етуі міндет емес пе? Біз сол тәрбиеден шыққан емес пе едік? Біздің одан жаман болған жоқ едік. Енелер де шектен шығып кеткен енелер бар. Бар шектен шығып кеткен. Қайын аталар бар. Мен сіздерге айтайын, жасыратын түгі жоқ. Келінге қарап көз сүзетін аталар да бар екен. Бар екен. Кеше интернетте шулатып, Түркістандағы 15 жасар қызды екіқабат қылған. Қандай дүние? Ағасы тағы да. Енді қыздан да бар. Тәрбиені қарай жүріңіздер. Қызым, мына киімдеріңді жасырып жүр деп. Барлық үлкен кісілеріміз кіш киімдерін жуғанда сыртынан киіммен жауып көрсетпей қоятын. Барлық содан өсті ғой. Бізден тұрады балконда, мынаныкі ғой деп кете береміз. Ұят емес пе? Біз тәрбиені дұрыс беруіміз керек. Шешелер қыздарына ана кішкейміңді жинап жүр, заттарың жинап жүр, әкең көрмесін, ағаң көрмесін, не нәрсені көрінген жерге тастаған дегеннен жаман болған жоқпыз біз. Осы нәрсеге сақ болуды шақырам. Одан кейін әке-шешелер, әкелер де Құдайдан қорқуды, өз атамыз қазақ үйреткен ғой, Құдайдан қорықпағаннан қорық дейді. Сондықтан бұл нәрсе арам, жақсы дүние емес. Енді міндет деген кезде еркек адам отбасын бағуы, асырауы, оның жағдайын қамтамасыз етуі полный міндет. Ақша таппасаң, сен қатынға да керек жоқсың. Әке-шешеге де керек жоқсың. Сөздің ашығы. Атаң қазақ есектің артын жусаң да мал тап деген елміз біз. Еркек жатып алып сасып, 11-12 дейін диванның үстіне жатып, телефон шықып, бұл еркек болмайды олай жатса. Ұнаса да ұнамаса да. Менде бүгін кризис, настроением жоқ. Басты құрысты. Сенің біздің шаруамыз жоқ, бала шағаны асырау керексің сен. Ол жұмыс болмаса басқа жұмыс істе, біреудің жұмысын істе, әйтеуір адал жұмыс істе, қылмысқа барма, заңды аттама, бірақ бала шағаны асыра. Баланы туғыздың ба, оны асырау керексің. Алимент төлемей жүрген бәлелер бар бізде. Ажырасып кеткен, бәленбай бала туғызған, алимент десе айлығын азайтып, тағы да онан айланып өтетін жол көп қой бізде. Айланып өтіп, айлығын төмен қылып жаздырып, соның ішінен бір түкке тармайтын 11 мың теңге төлемейтін әкелерді көрдім өткенде. 11 мың теңге бір айда өзі тудырған балаға бермейтін әкені қалай не деуге болады? Шетелде, Жапонияда қызметке қоймайды. Алимент төлемеген әкені мемлекеттік қызметке қоймайды лауазымда. Неге? Өйткені өзінің жақынына жақсылық жасамаған адам елге жақсылық жасамайды деген түсінік бар екен оларда. Бізде соған келуіміз керек. Сонда лауазымды қызметті бермеу керек ондайларға. Алдың ба, сенің семьяң. Тұра аласың, тұра алмайсың екінші мәселе. Мемлекет біз кіріспейміз. Бірақ туылған баланы сен асырауға міндеттісің. Әке-шешеңді асырауға міндеттісің. Алдап үйленіп алып, қыз кезінде бәрі жақсы, жаман қатын қайдан шығады деп, өткенде бір айтқандай. Әйелді айтады қазір. Өткенде бір кенші қыз 4 балам ба, 5 балам бар дейді. Не болды десем, енді күйеуіме суып қалды маға дейді. Мен айттым, мені сымайды дедім, болды. Вообще сытамайсың дедім. 4 баладан кейін вообще сымайды ештеңке деді. Енді не істеу керек? Енді балаларды өсіру керек. Енді ыстық, суық саған керек жоқ енді. Енді өсіріп, ана балаларды аяққа қою керек. Сол мақсатты қой сен, болды, ол күйеуден шықпайды ештеңе. Ол енді несін жаңартып алған жаңаға, 4 дөңгелегін.
тоқал дегендермен. Ол мотор өлген уже болды. Коробкасынан аяғы батыр алың. Басқа жағынан тағы нәрсе аяғы батыр болды. Ол Мишлен деген дөңгелек тағып алсаң да ескірген коробкасы біткен оның. Түкке жарамайды ол. Құр көкірек, сасық көкірек ол әшейін. Сондықтан балаларды өсіру керек, мағына сол ұрпақ тәрбиесі. Келесі сұрақ баршаға орталық сұрақ, жалпы тағдырға сену нені білдіреді? Бұл сұрақ тағдырға сену нені білдіреді? Яғни бұл сұрақты өте үлкен Тағдырға біз тағдырдың мәселесі көп ашылмайды. Тағдыр мәселесі Алладан деп түсінеміз. Қадарихи хайрихи ва шаррихи миналлахи таала, тағдырға сенеміз, жақсылық та жамандық бір Құдайдан деп сенеміз. Яғни басыңа келген жақсылық ол жаза да болуы мүмкін, басыңа келген жақсылық сынақ та болуы мүмкін, әр адамның өзінің деңгейіне қарай, мәртебесіне қарай болатын дүние. Біз бір нәрсені түсінуіміз керек, тағдырыңызға келген нәрсе кейде өзіңнің ісіңнен де болады, кейде жақсылығыңнан да болады, кейде жамандығыңнан да болады, кейде сен түзететін дүние болып табылады. Өткенде бір жігіт айтады, налог төлемей түрмеге түсіп қапты, қашып жүріп. Сонымен түрмеге түсіп қап, 2 жыл барып, түрмеден оқып, намаз оқып кетті. Сосын айтады, егер түрмеге бармағанда намаз оқымайтын едім ғой деп. Әр нәрседе қайыр болуы мүмкін. Бірақ біз айтайын дегеніміз, бұл жерде түсініп, тағдырға көп кіре бермеңіздер. Алланың жазғышына жазмыштан озмыш жоқ деп атаң қазақ қысқа қайырған, сол түсінік жақсырақ болады. Келесі сұрақ, қазіргі уақытта көп жағдайда жастардың көпшілігі рационализмге негізделген діни білімге қарағанда эмоционалдық білімді көбірек. Эмоционалдық білім деген эмоционализмге негізделген видеоларды көбірек қарайды. Осы тұста жалпы рационалды білімнің маңыздылығы қандай? Әлде жастар сол эмоционалды видеолармен, немесе эмоционалды уағыздармен жүрудің қаупі қандай? Соңғы уақытта осындай уағыздар өте көп, оны барлықтарыңыз естіп жүрсіздер. Эмоционалды уағыз, эмоционалды сөйлеу деген сөз, ол қазақты жақсы көру деген сөз емес, ұлтты жақсы көру деген сөз емес. Жаңағы бір нәрсе болса тозақты айтып, ол дүниеге барасыңдар да жанасыңдар, тозаққа түсесің деген қате сөз. Ондайға иланбауға шақырам, бұл дұрыс мағына емес. Қысқа айтып жатырмын, өйткені түстің уақытысы келе жатыр, сондықтан айып етпеңіздер. Жақсы. Сізге де көп рахмет. Енді біз залдан сауалдар бар болса, 1-2 сауалға жауап берсек болады. Бар ма? Қалған болмаса интернеттен қарауыз. Рахмет, Алла разы болсын. Аман болыңыздар, сау болыңыздар, бар болыңыздар, жақсылықта жүздесейік.